осы ретте айта кетейік бүгінде 34 астам қазақстандық вакцина салдырды олардың қазіргі жағдайлары қалыпты денсаулықтарына төнген қауіп жоқ 45 күннің ішінде иммунитет қалыптасады осы аралықта вакцина қабылдаған адам денсаулығына мұқият қарау керек коронавирусқа қарсы екпенің 22 мың дозасы бүгінгі дейін пайдаланылған қазір мұғалімдерге екпе егіліп жатыр вакцина денсаулығына кері әсер еткен жағдайлар анықталған жоқ онкологиялық ауруы бар адамдар әзірге екпе қабылдай алмайды аяғы ауыр келіншектерге де вакцина салынбау керек осы екі топтағы адамдарға қалай және қай уақытта қабылдауға болатыны зерттеліп тексеріледі мониторинг жүргізіп жатыр осы вакцинамен қамтамасыз етілген кісілер арқылы біз олардың жағдайын қадағалап бақылап отырмыз әрине ең бірінші айтатынымыз вакцинация жұмысы әр вакцинаға қатысушы адамның келісімі арқылы ол жұмыстар түсіндіру жұмыстарынан кейін медициналық қараудан кейін атқарылатын арнайы процедура болып есептелінеді сонымен қатар медицина саласындағы осы вакцинацияға қатысушы вакцинаны ұйымдастыратын вакцинаны жасайтын мамандардың барлығы да арнайы оқыту үйрену жұмыстарымен қамтылды